Міне, 994-тегі машина келіп тұр. Мынау шығып қашып кетті. Қазір менің машинам түгелдеп жатыр едім. Иә, балам, қалайсың? Мына машина 994 ЛТВ 2. Қалайсың, айналайын, амансың ба? Иә, неғып тұрсың, балапан? Ау. Неғып тұрсың? Жай күтіп тұрғанбыз. Күтіп тұрсың ба? Онда мен қазір шығам, сосын күтіп тұрғаныңды көрем, артымнан жүгіре жөнелесің ғой. А, жоқ. А, бір кісіні күтіп тұрғанбыз. Осы жерде түскен ғой, танисыз ба? Мен Мағжанды білем. Жалғыз. Жалғыз. Серікпен. Серік, Серік қаяқта? Серік жоқ қой че-то. Иә, Серік жоқ қазір, ол жұмыстармен кеткен ғой. Жұмыстармен. Үйдің артында да тұр ма? Ау. Үйдің артында да тұр ғой, иә, машина? Күтіп тұрған шығар. А, күтіп тұр ғой, аха. Иә, не болды енді? Сендердің осыларың дұрыс па, балам, а? Ау. Біз не, барғанда біз құран оқимыз, өлген адамды еске аламыз, одан басқа не істейміз біз, үлкен кісілер? Бұларың не енді? Бұлар сендердің болашақтарың ғой, білсек. Бізге не? Біз өлеміз де кетеміз, біздің уақытымыз бітті уже. Енді біз сендерге еп еп кішкентай свобода әперіп кетейік, еркін қозғалсын балдар десек, оларың не? Жоқ, ол біз, ол сізді күтіп отқан жоқпыз, ол басқа күтіп отыр. Жоқ, балам, сен шыныңды айт, өйтіп өтірік айтпа. Мен Жоқ, 70-тегі ана адаммын ғой. Қазір мен келу. Шығайын, артынан ересің ғой, аха, білем ғой оны, аха. Мен не первый раз, уже 5 жыл осындай, балам. 5 жыл осындай. Иә, 5 жыл артынан еріп келе жатыр, аха. Сондықтан біліп тұрмын ғой, өйтіп өтірік айтпай ақ қой. Но мен бұрыннан жүрмін осы жерге келіп. Сен де мына машинамен тұрдың ғой ана жақта. Қаяқта? Мына үйдің артындағы үйде, жолда тұрдың ғой ана жолы, аха. Но Ана жолы барғанбыз. Иә. Ол Иә. біреу. Білем ғой, машинаңды танып тұрмын ғой, аха. Анау қайда, кімдікі, Мағжандікі қайда? Мағжан ба? М. Мағжан келмеді бүгін. Келмеді ма? Енді не болды? Ал барып құран оқымайсыңдар да, е, оқимын деген адамды оқытпайсыңдар. Енді осы дұрыс па? Енді осы өмірің өзіңе ұнай ма, балам? Тыныштық сақтау керек қой барып. Тыныштық сақтағанда біз не, құран оқығанда жаман ба, не? Жоқ, о да жоқ. Енді сол ғой енді біздің істейтініміз. Үлкен кісілер не істейді басқа? Үйде де отырып бағыштай берсең А, үйде де отырған жоқ. Өлген жерінде біз тұрған жоқпыз ба? Сол жерде болған жоқпыз ба? Біз кезінде болдық қой, кеше қаңтарда да болдық, желтоқсанда да. Біз енді барып құран оқып кеткенде тұрған не бар? Өйткені Тоқаевтың өзі барып құран оқымай ма сол жерге? Сонда біз неміз? Неғып біз менің немді, құқығымды таптап тұрсың, балам? Жоқ, ешкім ұстап тұрған жоқ сізге. Өтірік айтпа. Біріншіден, сен келдің ба? Келдім, апай, қарап тұрмын сізде де. Болды ғой, маған тапсырма берді де, болды ғой енді, әңгіме жоқ. Олай кішкентайыңнан өтірік айтсаң, не боласың, балаң, ертең? Көрсетші, құжатыңды көрсетші бізге. Енді айтуымыз керек, осындай маған кеп тұр, балам жібермейді деп. Сен мен